Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Сәтбаев қаласында 5 жасар қызды зорлаған педофил сотталды. Бүлдіршінді пәтеріне кіргізіп алып, бір тәулік бойы қорлық көрсеткен азамат енді өмірінің соңына дейін темір торда отырады. Биыл шахарымызда 2000-ға жуық пәтер қолданысқа беріледі. Кеншілер астанасында 17000-ға жуық тұрғын баспана кезегінде тұрғандығын есепке алса, бұл мәселе күн тәртібіндегі өзектілердің санатында. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 29 жыл. 15 ақпан қаламыздағы Жеңіс саябағында ауған соғысының боздақтарына қойылған ескерткіштің маңында митинг өтті. Қарағандыда 5 жасар қызды зорлаған педофил сотталды. Бүлдіршінді пәтеріне кіргізіп алып, бір тәулік бойы қорлық көрсеткен азамат енді өмірінің соңына дейін темір торда отырады. Жабық түрде өткен сот тыңдалымында 50 жастағы Нұрлы Дәулетбаев кінәсін толық мойындапты. Ал психологиялық сараптама қорытындысы сотталушының ақыл-есі түзу екенін көрсетті. Сот алқасы азаматты қылмыстық кодексінің 3-1 бабы бойынша кінәлі деп таныды. Ол жасөспірімдерді зорлаудан бастап, адамды ұрлау баптарына дейін. 5 жасар қызды зорлаған Сәтбаев қаласының тұрғыны бұған дейінде кісі өлтіргені үшін түрмеде отырып шыққан екен. Еске салсақ, жағасотарлық оқиға осыдан жарты жыл бұрын Сәтбаев қаласында болған. Аула да ойнап жатқан қызды пәтеріне су беремін деп кіргізіп алған азамат қаршадай қызға зорлық-зомбылық әрекеттерін жасаған еді. Бүлдіршінді полиция қызметкерлері Нұрлы Дәулетбаевтың үйінен тек ертеңінде анықтаған. Тоқ ішегі зақымданған бүлдіршінге сол оқиғадан кейін бірнеше ота жасалды. Қарағанды облысы әкімдігінде аймақтағы мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту мәселелері талқыланды. Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының сарапшылары бизнесмендер мен мемлекеттік құрылымдар үшін бұл бағдарламаға қатысудың артықшылықтары туралы айтып берді. Сонымен қатар Архимед тетігі қолшатырлық жоба өнімін таныстырды. Архимед тетігі бұл әлеуметтік мәдени хаб құруды, ақылды қаланы дамытуды, жаңа қаржылық құралдар қолдануды және дизайндық ойлау арқылы кластерлерді қарастыратын жүйелі тәсіл. Жаңа процедуралар желісі мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығы өткен жылдың соңында құрап шығарған. Біздің жаңа жобаның құралдарының бірі ол әлеуметтік мәдени хаб. Жаңа өнімдер мемлекеттік жекеменшік әріптестікке қатысты қалыптасып, қалған стереотиптерді бұзуға бағытталған. Біз тірек нүктесін тауып, аймақты дамытуды бастауды ұсынып отырмыз. Орталықтың фронт кеңесінің аға кеңесшісі Данабек Құрман семинар барысында қазіргі таңда мемлекет пен бизнестің әріптестігі тек әлеуметтік саланы дамытумен тұйықталып қана қоймайтынын атап өтті. Сарапшылар семинарға қатысушыларға барлық жаңа жобалар туралы егжей-тегжейлі айтып, не себепті Архимед тетігін ұсынып отырғандарын түсіндірді. Оның мақсаты қазіргі таңда қиын жағдайға тап болып отырған барлық аймақтарды және аудандарды, ауылдарды қайта қалыпқа келтіру. Жыл басынан бері біз аймақтарды аралап, осындай семинарлар өткізіп келеміз. Біз өзіміздің барлық тиімді жүйелеріміз туралы айтып береміз. Іс жүзінде оның барлығы қалай жасалатынын көрсетеміз. Аталмыш қолшатырлық жобаны және қастерлеуді, әлеуметтік мәдени хабты қалай іске қосуға болатыны туралы айтамыз. Орталық сарапшыларының айтуынша, егер бұрындары ауданды немесе ауылды қайта қалыпқа келтіру 20-30 жылға созылса, қазір оның барлығын 5-10 жыл аралығында іске асыруға болады. Дәлірек айтар болсақ, Архимед тетігі жобасының аясында жақын уақытта Қазақстанда батыс елдеріндегідей жастарға арналған кітапханалар пайда болады. Онда тек кітаптар ғана емес, сонымен қатар компьютерлік кабинеттер, кофеханалар және тағы да басқалары болады. Талғат Матаев уәде бергендей, жобаның алғашқы қатысушылары мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығынан пиар көмек алады. Алмас Мұсабеков, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл Қарағанды қаласында 2000-ға жуық пәтер қолданысқа беріледі. Есеп беру кездесу барысында шаһарымыздың басшысы Нұрлан Әубәкіров тұрғын үй құрылысы бағытында алда атқарылатын жұмыс жоспарын таныстырды. Кеншілер астанасында 17000-ға жуық тұрғын баспана кезегінде тұрғандығын есепке алсақ, бұл мәселе күн тәртібіндегі өзектілердің санатында. Биылғы жыл басталмай жатып ақ 132 отбасыға Бауыржан Момышұлы көшесінен жаңадан бой көтерген тұрғын үйден баспана берілген болатын. Ал жылдың соңына дейін тағы да 100-ден астам отбасы пәтермен қамтылады деп жоспарланып отыр. Осы мақсатта Майқұдықтың 12-ші, 14-ші және 15-ші шағын аудандарында салынып жатқан үйлердің құрылысы мәресіне жақындап қалған.
Нұрлан Әубәкіров тұрғын үй құрылысы қарқынды жүргізілетін және орындалу тиісті басты тапсырмалардың бірі екендігін атап өтті. Бүгінде Қарағандыдағы баспана көлемі әр тұрғынға шаққанда 22 шаршы метрден келеді. Ендігі мақсат бұл көрсеткіш 30 шаршы метрге дейін жеткізу. До конца года планируем полностью заселить. Жыл соңына дейін Бауыржан Момышұлы және Күзембаев көшелеріндегі тұрғын үйлерді толығымен қолданысқа береміз. Сонымен қатар Майқұдықтың 12-ші, 14-ші, 15-ші шағын аудандарында салынып жатқан 3 тұрғын үйдің құрылысын аяқтаймыз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мен жекеменшік инвесторлар арасындағы меморандумға сай. Сапа және Жанұя 2 тұрғын үй кешендерінде 1500-ге жуық пәтер салынады. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша қаламызды оңтүстік шығыс аудандағы 24 қабаттық және оңтүстік батыс аудандарындағы 9 қабаттық тұрғын үйдің құрылысы жалғасады. Майқұдықтың 14-ші шағын ауданында жалға беруге арналған 5 қабаттық тұрғын үйдің құрылысы жоспарға сай жүріп жатыр. Алдағы уақытта 14-ші шағын ауданда осыған ұқсас тағы да 3 үйдің іргетасы құйылады. Құрылыс аяқталғаннан қосымша 2200 пәтер қолданысқа беріледі. Ал Күнгей шағын ауданында жаңадан 100 үй салу жоспарда бар. Қазіргі уақытта болашақ құрылыс аймақтарына қажетті коммуникацияның барлығы да жеткізілген. Айдар Дәуренұлы, Ерік Нарын, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыс әкімі Ерлан Қошанов 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында облыс тұрғындары алдындағы есеп беру кездесуін өткізеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар. Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23-ші ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22-ші ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ, қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23-ші ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Биыл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 29 жыл толды. 1989 жылдың 15-ші ақпанында Қызыл империяның соңғы сарбазы соғыс даласын тастап елге оралған еді. Атаулы күнге орай қаламыздағы Жеңіс саябағында ауған соғысының боздақтарына қойылған ескерткіштің маңында митинг өтті. Бүгінде қаламызда 800-ге жуық ауған соғысының ардагері бар. Олардың алды зейнетке шығып жатса, соны әлі күнге дейін елге келу үшін түрлі салада еңбек етуде. Митингіге жиналған ауған соғысының ардагерлері алдымен ауған асуларында оққа шыққан қаруластарын үнсіздікпен еске алды. Бүгінде тарихшылар ауған қырғынын қажетсіз соғыс деп бағаласа да, сол кезде талай кеңес үкіметінің баласы бұйрықты мүлт еткізбестен бастарын қатерге тікті. Жиынға қатысушылар дүниеден өткен батырлардың есімдері жазылған ескерткіштерге гүл шоқтарын қойды. Ардагерлерге құрмет көрсетіп, марқұмдарды еске алу шарасына әкімдік өкілдері де атсалысты. Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары Ирина Любарская митингіге жиналған ауған ардагерлеріне сын сағатта серттен таймағандар үшін алғыс айтып, жүрек жарды тілегін білдірді. Бұл соғыс барлығымыздың жүрегімізге жазылмас жара салды. Қанды қырғыннан оралмай қалған сарбаздарымызды біз ешқашан ұмытпаймыз. Біз ауған соғысын ардагерлермен мақтанамыз. Сіздер соғыстан кейін де қаламызға, елімізге әртүрлі сала бойынша адал қызмет жасадыңыздар. Әлі де қызмет етіп келесіздер. Сіздерге деген алғысымыз шексіз.
Ауған соғысы ардагерлерін еске алу, майдангерлерді құрметтеу шарасы Ақпанның 5-нен басталған болатын. Елімізден ауған соғысына 22 мың, ал шахарымыздан 2 мың адам қатысқан. Олардың ішінде 86 жерлесіміз қаза тапқан екен. Қаламыздағы сарбаздардың аналары мен жалғызбасты отбасыларына ардагерлер ұйымы үнемі көмектесіп келеді. Облыстық ауған соғысы ардагерлері қоғамының төрағасы ел ішіндегі қаруластармен хабарласып тұрамыз дейді. Ауғанстаннан совет үкімет әскерлері шығарғанына 29 жыл болған. Енді бүгін осы әсіресе осы шаралар бәрі біздің жігіттерімізді осы 10 жылдай асқан соғысты еске алу, өзіміздің жастарымыз, Қазақстанның елі бәрі сол бәрін осы болған жағдайларын бәрін еске алу, ешкішін ұмытпау деген ғой, әсіресе қайтыс болған жігіттерді. Ерінбеге ешқашан ұмытылмайды. Батырлардың ерлігі кейінгі ұрпаққа үлгі болып қалмақ. Аға буынның абыройлы жолы бүгінгі жасты отан сүйгіштікпен жаңа қазақстандық патриотизмге тәрбиелеуде үлкен маңызға ие. Ерік Нарын, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында қазақ тілін латын әліпбиіне көшіруге байланысты түсіндіру жұмыстары жалғасуда. Болашақ академиясында тіл мамандары мен республикалық үйлестіру әдістемелік орталығы бірігіп практикалық семинар өткізді. Онда латын графикасына негізделген жаңа әліпбиді қолдану, үйрену мен үйретуде туындайтын мәселелер кеңінен талқыланды. Басты міндет қазақ тілін латын әліпбиіне көшіріп қана қоймай, сонымен қатар әдістемелік материалдарды әзірлейтін білікті кадрларды дайындау. Семинарға қатысушылар латын графикасына көшу кезінде туындауы мүмкін мәселелерді талқылады. Мәселен, Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының бас ғылыми қызметкері Әлімхан Жүнісбек латын әліпбиіне көшуді бір таңбаны екінші таңбаға ауыстыру деп түсінбеген абзал дейді. Апостроф деген ода екі таңба бәрібір. Ода екі таңба, екі рет теру керек. Біз соның бір ақ рет теретін нұсқасын дайындадық. Енді ұсынамыз осы үкімет жиналысында ұлттық комиссия жұмыс істеп жатыр. Сол жерде тағы да көреміз. Премьер-министрдің өзі айтты. Дайын нұсқаларыңызды алып беліңіздер. Ортаға салайық, көрейік. Қалай болады екен. Дұрыс болып жатса, елбасының алдына алып барамыз деген әңгіме айтып бізді шығарып салды. Осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз енді. Тәжірибелік семинардың ұйымдастырушылары әр аймақтан жиналған білім ордасының тіл мамандарының барлық ұсыныс талабы ескерілетінін жеткізді. Сондықтан осында мемлекеттік маңызы бар іске үлкен жауапкершілікпен қарау керектігін оқу орнының ұжымы терең түсінгендей. Мәселелерге тағы бір оралып, тағы бір көпшіліктің көкейінде жүрген мәселелерді тыңдап, әр қарта істі қалай жүргізу керек, 2025 жылға дейін не нәрселерді атқаруымыз керек деген сияқты келелі мәселелерді ортаға салып, пікір алысу мақсатында жиналып отырмыз. 2025 жылға дейін еліміздегі барлық іс қағаздар түгелдей жаңа алфавитке көшеді деп жоспарлануда. Себебі елбасы айтқандай, әлемде тарайтын ақпараттардың 70% латын әрпімен басылады. Яғни ғылыми техникалық прогресс те осы латын әліпбиімен байланысты. Әжірқын Сесен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мергерлерге шетелде білім деңгейлерін арттыруға мүмкіндік туды. Бұл жөнде облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Шәкірұлы мәлімдеді. Мергерлік ісі мамандығын жетілдіруге арналған баспасөз мәслихатында аймақтағы медициналық профилактикалық ұйымдардың мамандары өз тәжірибелерімен бөлісті. Дәрігер мамандарға қарағанда науқастармен көп уақыт жұмсайтын осы медбикелер, сол себептен де оларға біліктілік деңгейін әркез жетілдіріп отыруға жет. Осы мақсатта медициналық профилактикалық ұйымдардың мамандары практикалық конференция өткізді. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев медбикелермен жағымды жаңалығымен бөлісті. Алдағы уақытта медбикелерді Қазақстан мен шетелде оқыту үшін облыстық бюджеттен қаражат бөлу жоспарланып отыр. Тек Қазақстан аумағында емес, сондай-ақ шетелде білім алуға мүмкіндік болады. Бұл соңғы конференция емес. Алдағы уақытта шетелден тәжірибе алмасуға білікті мамандарды шақырмақшымыз. Медицина орталықтары көбіне мамандарды Израиль елінен шақыртады. Олар мұнда өздерінің шеберлік сабақтарын өткізіп қана қоймай, тәжірибеде алмасады.
Ал жоғары мейіргерлік колледжінің директор Аманжол Нұрбегілін айтынша, соңғы бірнеше жыл ішінде медицина саласында елеулі өзгерістер болғанымен, бұл оң көрсеткішті көрсетеді. Дегенмен бірқатар кемшіліктерде орын алған. Сондай-ақ медицина қызметкерлерін білімі мен кәсіп қойлығы жоғары екендігін, ал коммуникативті біліктілік сәл артта екен тілге тиек етті. Болашақта медицина қызметкерлерімен халық арасындағы қарым-қатынастың тиімділігіне байланысты колледждерде оқу бағдарламасын жетілдіретін болады. Барды бар, жоқты жоқ деп айту керек. Біздің облыста жалпы үлкен медицина саласында жұмыстар атқарылып отыр екен. Менің өзім және менімен бірге адамдардың көздері жетті. Бірінші, мемлекеттік программа бар, цифрлы Қазақстан деген. Оның өзі өз көзімменен көріп, өте қуанып, сеніп қайттым. Қарағанды облысын білесіздер, пилоттық вариантта бүкіл ауылды жерлерде қаланың әрбір түкпір-түкпірінде өте жақсы меңгерілген жұмыс істеліп жатыр. Әрине, біз бұны бұл тәжірибені әрі қарай жалғастыруымыз керек. Динара Мұратқызы өз өмірінің 21 жылын мергерлікке арнаған. Бүгінде денсаулық сақтау саласында мұту бағдарламасы аясында мергерлік ісі қызметіне ерекше көңіл бөлінуде. Сол себептен де тәжірибе алмасып отыру өте қажет, дейді Динара Бекмұхамедова. Обмен опытом дейді ғой, енді оша соны қарым-қатынастарымыз басқа елдің нелерін естігіміз келеді. Енді үміттенеміз, мергерісі жоғары болады деп. Сондай-ақ мергерлердің біліктілігін арттыру үшін арнайы курстар ашылуда. Осыған қатысты аталмыш тренинг 19 ақпанда басталады. Колледж қабырғаларында оқыту әдістерін жетілдіру жұмысы да қолға алынған. Мысалға, биылғы жылы Жезқазған медициналық колледжінің базасында стоматологиялық клиниканы жөндеуге 200 миллион теңге бөлінбекші. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Дәлірек айтқанда, енді өрт қауіпсіздік шаралар сақталмаған жағдайда жауапты мекеме басшыларына бірден айыппұл салынбайды, бірінші кезекте ескерту жасалады. Осыған орай төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері жеке кәсіпкерлермен кездесу өткізіп, өзгерістер жайлы сөз қозғады және тек өздері үшін өрт қауіпсіздік жағдайларын сақтауға өтініш білдірді. Мемлекет басшысының негізгі қойған міндеттерінің бірі елімізді әлемнің 30 бәсекеге қабілетті елінің қатарына қосу. Бұның шешімдерінің бірі Қазақстандағы жеке кәсіпкерлерді мемлекет тарапынан қолдап, әкімшілік кедергілерді және бақылау мен қадағалауды азайту. Алдағы уақытта төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері өрт қауіпсіздігі сақталмаған жағдайда жеке кәсіпкерлерге бірден айыппұл салмайды, алдымен ескерту жасайды. Бұл туралы облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасында өткен жиында төтенше жағдайлар департаментінің басшысының орынбасары айтып өтті. В основном коснулись административного кодекса 28-го. Өткен жылдың 28 желтоқсанында әкімшілік кодекстегі түзетулерге қол қойылған болатын. Бұл өзгертулер заңды түрде ағымдағы жылдың 9 қаңтарында күшіне енді. Дәлірек айтқанда, біз бұған дейін тексеріс барысында бірден айыппұл салсақ, енді олай болмайды. Алдағы уақытта өрт қауіпсіздігіне байланысты құқық бұзушылық орын алса, алдымен біз жауапты мекеме басшыларына ескерту жасаймыз. Дөңгелек үстел барысында әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне енгізілген түзетулермен қатар кәсіпкерлерге өрт қауіпсіздігін қалай дұрыс сақтау керектігі жайлы айтылды. Жауапты мекеме өкілдері енді тексеріс кезінде ескерту санкциясын міндетті түрде қолданамыз деді. Сонымен қатар департамент басшысының орынбасары өткен жылғы жасалған жұмыстардың қорытындысына да тоқталып өтті. Өткен 2017 жылы 1000-ға жуық тексеріс жұмыстары жүргізілді. 977 мәрте айыппұл салынды. Оның 530-ы заңды тұлғаларға салынған болатын. Енді біз айыппұл салмас бұрын ескерту жасаймыз. Егер ескертуден кейін де жағдай жақсармаса, онда айыппұл салынады. Дөңгелек үстел соңында төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кәсіпкерлердің барлық сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға кеңес берді. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Цирктің 13 кереметі. Осы атаулы бағдарламамен ақпанның 17-сінен наурыздың 11-іне дейін Қарағанды қаласында Мәскеу циркі өнер көрсетпек. Көрермендер назарына цирк өнерінің әлем мойындаған ең үздік 13 қойылымы ұсынылады. Сонымен қатар тұрғындар үшін бір ересек адам мен бір бала тегін еріп кіре алатындай жеңілдіктер жасалған.
африкалық арыстандар, үйретілген тоты құстар және тағы да басқа қызықты шахар тұрғындары көңілін шығатын анық. Мәскеулік цирк ұжымы бағдарлама балаларды ғана емес, сонымен қатар ересектерді де таң қалдыратына сенімді. Билеттерді цирк кассасынан сатып алуға болады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта көрісеміз.